Бұл өзі мына жер осы Біргүліктің ана санаторийдің жері ғой, мынау. Осы мынау санаторияның жері. Мына бауы сол санаторияның бауы. Иә. Мына жабай өскенде жаңа қолмен еккенде талдар тұр. Бәрі бар. Осылардың арасында мынау жайылымға қарай қаяққа жайылады енді бұл? Сіз енді жайылымға қарай жайылады болса, сіз қазір осыны алып шықсаңыз мына дәл төбешік тұр мына. Аха. Осы қырдың ар жағын бәрі жайылым. Ана қыр, иә, үлкен төбе тұр ғой. Сол қырға шығады екен ғой. Қырдың ана жағында суға дейін бәрі бар, қазір жайғастырып Біргүлік сол жақтан ағады. Иә, Біргүлік сол жақтан ағады. Сол Біргүліктің жағасында жайылады екен ғой. Сол жерде жайылады бәрі. От мол ғой, иә. Иә, от мол жетеді. Қазір бүгін сол 9-10 бие сауыстыр ма? Иә, 10 бие сауыстыр. Сол малды неше рет сауасыз? Мен таңертең екі рет сауамын. Таңертең 5-те и 6 жарымда. 5-те 6 жарымда сосын? 4-те 5-те. 4-те 6-да кешкі. 4-те 6-да кешке түстен кейін. Екі рет, 4 рет сауасыз. Төрт рет сауғанда талай адам келіп шығады ғой енді. Бүгін бәрі неде кетті осы жаңағы экскурсия кетті. Бәрі сол жаққа кетті де, бүгін ешқайсысы келмейді. Олар келмегеннен кейін мен құр билет байлап қойғанша оларда бір күн емсін. Бір күн дұрыс демалдырайын деген екенсіз ғой. Ана бір екі үш құлын ғана қалыпты ғой, екі үш. Мына жерде қалып кетті байтал. Ол мысалы өзі ұрланып қалып жүрді. Ана жаққа шыққысы келмейді. Осы маңдарда өзіңіз секілді желінің басынан сау малды тура сауа салып шелекті әкеліп мына жерге қойып көбігіменен беретін бар ма басқа жерде? Осы жоқ қой онда, иә. Енді білмедім, көзі оны айта алмаймын, бірақ кішкене бірақ мына жерде мына жеңше береді дейді. Енді ол қанша бие салып қалай беретінін ана төмендегі мына бірінші кіреберістегі ма, одан кейін мінеді болат береді, сөйтіп болат сауады. Сол болат сол есіктің аузындағы болат емес пе сол? Иә, сол ол сауады. Одан үстіп әдемі қылып береді. Одан кейін мына жерде назира деген келіншек бар, ол енді онда көп емес бие, деп үш биесі бар. Ол жететін лайықты адамын алады. 9-10 адам қалады да, басқа ешкімді қабылдамайды. Одан үстіп береді, бірақ ол ешқайсысының көзіне көрсетпейді, көз тиіп кетеді. Көрсетпейді. Көрсетпегеннен кейін мынадай сіз секілді желінің басында бермегеннен кейін сауып келе жатқаныңызды көріп тұрмыз мәселен. Кейін ол енді өзіне лайықты адамын алады да, одан кейін айтады, мен осындай осындай көрсете алмаймын, бірақ сөйтіп салып әкеліп беремін жылыдай қылып. Жылыдай қылып, иә, дейді. Өйткені тіл бар, көз бар дегендей деп береді. Бірақ қанша адам ішіп жатыр одан? Тіл көз деген сылтау болуы да мүмкін. Енді адам өзінің сіздің сауғаныңыздай мына желінің басын қалай сауғаныңызды көріп тұрамыз мына жерде. Шелекпен қалай әкеле жатқаныңызды көріп тұрмыз, көріп тұрамыз. Ал енді тілкөз дегенде бар олай дегенде, олай ішкенменен анау жасырып алып келген шелек көрінбей алып келген ол бір басқа ғой, солай емес пе? Бұрын менің бір бием болатын да, көк бие, інімдікі тұғын. Сауады бір литр береді, бір 10 минуттан кейін саусаң бір литр береді. Сөйтіп базарға кеттім, күйеуім мақтанғанда, ой күшті береді деп қасымызда соседка салып жатқан. Мен кеткенде базарға барды, ой сауа сал деген, ол сауған, ой 10 минуттан кейін барса тағы береді деген, барып салған, ой тағы береді, бар 10 минуттан кейін деген, барған ана әйел өлә деген ғой, бір ақ ауыз сөз болып. Кесем бие деген тоңқайып тұр ғой, бүйтіп мал болмайтынан кейін сатып жібердім. Бұлар өте нәзік болады, денде тартып алады да өздері. Сол мал бие денде тартып алады. Сондай екен ғой. Қаншама ауруға емдеген ғой бұл. Сол малдың емдемейтін ешқандай ауру жоғын ғой, бәрін емдейді екен. Осыдан бір 3 жыл бұрын бір апа келіп шықты. Апа сол апа айтады да, менің 2 балам бар дейді да. Енді мен бір аурудым, қанымда ауру, диагнозымды ешнәрсе қоя алмады дейді. Содан кейін бір досымның жолдас баласы бір Германиядан врач келеді екен, соған көрсеткеннен кейін ол кореяға жіберіпті. Кореяға барған екен, айтыпты, сен неге келесің бияқ, өздерінде саумал бар ғой, соны ішпейсің ба деп. Жаңағы 2 балам Алматыда Жыланды деген жерге апарып 1 ай ішкізді дейді. Бір үйге жатқызып, алғашқыда әшейін тамызды дейді аузына, кейін қасық қыланыштым, кейін кәдімгі пиалайман ұрттайды болды. Осы саумалының арқасында мен жер басып жүрдім дейді. Не деген ем бұл?
не деген не, оның шіребетіп біз мән бермейміз ғой, бірақ өте күшті несі. Таудың шөбі де күшті ғой енді барлығы. Кегенің бар, кей отын тіреп берді, шай шөп береді, әр түрлі нәрселер келіп кетті. Соның өзі. Әрлік шөптерде көп қой бәрі. Иә, сетеді, сетеді. Соның бар организмде жоқ. Сол малдан барады ғой. Дәрі болады ғой сол мал. Бұл жерде қымыз да жасайсыздар, иә? Қымыз да жасаймыз. Мынау көбіні сол саба ретінде пайдаланасыздар ғой. Бұрын саба тұл, қазір енді көбі ашадан көбі жасаймыз. Жасатқан өзіміз. Ашадан. Ашадан, таза ашадан. Прям басында тұрып, бұдан 8 жыл бұрын ба сонда істеткен 50 мыңға. Прям басында тұрдым, кептірдім, артық тақпай анамына қоспасын деп. Ашадан жасалсын. Таза ашадан. А басқа енді ашадан. Сөйтіп осыған жаңа саумалды құйып, осыдан қымыз болады ғой. Осыдан қымыз. Аштық саласыздар. Саламын, осыны қымыз жасаймын. Аштықсы неден жасалады өзі? Аштықсы, шын айтсам білмеймін, сатып алып келем базардан қымыз, өзім ішіне қымыздың қараймын, иә. А бірақ ол неден аштатын? Қымызды неден жасайтын? Ә, негізінде былай дайындайды, ең соңғы сүтті, биенің ең соңғы сүтін бір өз сабаға, сонда ыдысқа қойып қояды дейді. Ол қысыман тұрады екен де, ашиды екен өзі, қатты ашиды екен. Сол ашыған аштыққа болады деген, соған келесі жыл көктемде осы қымыздың сүтін құйып аштады дейді. Мен солай ескен, бірақ өзім өйтіп жасаған емеспін. Аштықтан, иә? Аштықтан солай істейді дейді. Сатып аласыздар да, сол аштықпенен мынау күбіге салып, саумалды құйып, соны қымыз жасайсыздар. Қымыз да ішеді бұл жерден. Қымыз да ішеді, көп. Өзіміздің аяқ үлкен саумал деген сарай бар ол. Сарайыңыз бар ма? Иә, сарай бар. Ол өте, кәдімгі бір жақсы адамдікі. Өте жақсы адам, өзі главврач. Мына қыздарыңыз ба? Келінім. Келініңіз? Мына қызым. Қызыңыз? Келінімін, өзім мен бірге. Бәріңіз бірге сауасыздар соң. Бірге. Таңертең ерте тұрып. Иә. Сау дегенде оңай емес. Оны ашту, оны жаңағы жасау. Бәрі осы табиғи нәрсе. Мына осы талдың түбіне. Ана балапаныңыз кім? Бұл ең кішкентай қызым. Қызыңыз ба? Бәрі сізге көмектеседі. Мына кішкентай да көмектеседі ғой. Бұл жиен. Бұл жерде бір баланы асқазаны деп мамасы осыдан бір 2 жыл бұрын, 3 жыл бұрын ертіп келген, асқазаны еш не қылмайды деп. Сөйтіп осы биенің басында тұрып ішті. Прям басында. Прям салам тұрам, сол бала әлі рахмет айтады ғой, рахмет. Келіп вообще боз бие бар ма, соның сүтін ішем, жерге қоймай деп. Аты оның Ербол деген бала. Келіп ішіп, өзі роботыда істейді. Сөйтіп енді мамасы да папасы рахмет айтып. Өзі қатты ауырып асқазанынан. Осы жерде жатып ішті ма? Осы жерде жатып ішті. Бір ай жатып ішті. Кетіп жатқан адамның бәрі қанша рахмет айтып. Осыған бола келді, осыған бола келді деп. Е, саумалға бола келеді ғой негізінен көпшілігі. Енді бұдан бір 2 жыл бұрын біз неде ашқанбыз Шымкентте. Мен хозяйым сияқты ашқан. Сөйтіп бір татар әйел айтқан, бір ай ішті. Сөйтіп бір ай ішкен кейін айтты, Роза, мен ашкиім тастадым деді ғой. Мен бұрын көзімді жақсы көре алмайтынмын, осыдан, өзім осыдан деп ойлаймын. Көз жанарына да. Иә, ешқандай дәрі де ішкен жоқпын, осыны іштім. Осыдан мен ашкиім тастадым деді. Өзіңіз Роза атыңыз? Иә, өзім Роза. Бұл іспен айналысқандарыңызға да бірталай болып қалды ғой. Бұл мен бұл жұмыспен айналысып жатқаным өзінен қазір 22 жыл болады. 18 жыл бұрын қымыз апаратын базарға өзбек базарда істедіңіз. Иә, қымыз апаратын осы. Биылдан бері ме мына бұл жерге келгендеріңіз? Биыл бірінші рет кіріп тұрмыз. Атак сарайда сауат дейді. Сарай? Қай жақта? Мына осы Брөктің бойында жолында сарай бар, үлкен саумал деген. Саумал деген сарай. Сарай деген жаңағы бір кішкене қожалық. Қожалық қожалығы да. Саумал қожалығы. Иә, саумал деген кішкене қожалық бар өзі. Сол жерде сау. Сол жерде қанша біраз уақыт сол жерде істедіңіз ба? Мен 4-ші жыл болды істеп жатқаным. Осы негізгі ауылдарыңыз мына осы екпінді ме? Осы бір көл. Бұл жердің енді ауа райы, табиғаты керемет қой енді. Біз кеше бұны ыстық деп атсақ, Атыраудың адамдарына бұл әшейін екен. Мына балам, осы жердің бастығы, осы балам арқа сүйеп отырмын. Балаңыз жылқыны мына құлынды. Баптайды, осы баптайды. Аты кім? Абылайхан. Абылайхан. Литр 600. Литр 600 теңге. Қымыз 500 теңге. Қымыз 500 теңге. Литрі. Литрі арзан. Жыл 12 ай сауа бересіздер ме? Жыл 12 ай сауа. Жыл 12 ай. Жаз бойы? Жазы, күзі, қысы, көктемі сауа береміз.
Қазақта мақал бар ғой, күздік қымызды күйеуге берме деген. Күздік қымызды күйеуге берме деген. Қазақта мақал бар. Не деген екен? Бұның ең күштісінің бәрі мына шөптің буыны қатая ма, сол кезде шығады. Сол кезде баяғыда атам айтатын жақтық. Биенің қымызы желінде пісіп жетіледі сол кезде деп. Күзде. Күзде. Биенің. Неге оны күйеуге берме керек? Өйткені ол ең күштісі да, ең құнар. Мына шөптің бәрі буыны қатаяды, өзі ең шөп, да шөптің бәрі пісіп жетілген кезі. Күйеуге берсе қызына жақсы болмай ма? Бермейді ғой сол. Қыстың күні енді бұл жерде тұратын орындар болады. Бұл жерде тұрмаймыз, сол сарайға көшіп кетеміз. Сарайға көшесіз. Сарайдан енді күзде де сол сарайда боласыз ба? Қыста да сол сарайда боламыз, күзде де, қыста да сол жерде барып ішеді. Осы санаторияға келіп жататындардың бәрі демалысқа сол жаққа барып ішеді. Жазда ғана осында келесіздер. Қыста жазда осы жаққа келеміз, қыста сол жақта боламыз. Көктем жаз. Сарайыңызды осы жерден жақын жерде ғой? Жақын жерде, осы жерде төменде. Төменде. Үлкен саумал деген сарай бар. Алдында үлкен қымыз деген жазуы бар, жанында үлкен саумал деген жазуы бар. Thank you.